Аймақта құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Биыл өңірде әлеуметтік мәдени маңыз бар 39 нысан бой көтереді. Жыл соңына дейін құны 187 миллиард теңгені құрайтын 10 мыңға жуық тұрғын үй салу жоспарланған. Бұл бағытта атқарылып жатқан шаралар жайлы әріптесім Дильназ Тұрғазиева тарқатсын. Биыл облыста құрылыс жұмыстары қарқынды. Өңірде 956 мың шаршы метр тұрғын үй құрылысы жүзеге асады. Соңғы 5 айдың қорытындысы бойынша 97,3 мың шаршы метр пайдалануға берілген. Оның ішінде бір қабатты шығыс өңірлік жоба аясында аз қамтылған көпбалалы отбасылары мен және сіндені халықтың әлеуметтік осал топтары үшін бір қабатты тұрғын үйлердің құрылысы жалғасуда. Яғни үстіміздегі жылы 265 үйдің құрылысы жоспарлануда, а оның 93 үйі тек қана ауылдық жерлердегі аз қамтылған көпбалалы отбасылар үшін салынады. Бұдан бөлек аймақта 6 білім ордасы, 24 медициналық мекеме, 7 спорт нысаны салынбақ. Биыл Нұрлы жол шағын ауданында және қала ішінде 42 инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым нысаны бой көтермек. Сонымен қатар жаңа Бұқтырма елді мекенінде абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Ахмиров ауылында 25 орынға арналған емхана, Зайсан қаласында 15 адамға шақталған медициналық мекеме салынады. Қасым Қайсенов кентінде 600 орындық мектеп, Зайсан қаласында 300 балаға арналған білім ордасы салынады. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында ашылатын мектептерге 6 сыртқы инженерлік желілер қосылмақ. Жыл соңына дейін 21 жоспарланған құрылыс жұмыстарын аяқтау көзделген. Бұл бағытта атқарылып жатқан ілкімді шаралар алдағы уақытта игі жалғасын таппақ. Сая Жарасқызы, Дильназ Тұрғазиева, Тимур Отчески, Алтай ақпарат.